Достар, бұл «Кедей отбасының» екінші сериясы. Сіздерге айтқанмын ғой, екінші сериясы шығады деп. Осы екінші сериясы бүгін шығарып жатырмын. Анашым, қарным ашып кетті, тез тез үйге барайықшы. Қазір ана клиент кетіп қалсын, сосын барамыз үйге, иә? Жарайды, анашым, мен ұйқым қатты келіп бара жатыр және қарным ашып бара жатыр. Иә, қазір үйге барғаннан кейін тәттілеп тамақ ішеміз. Ес, алақай, анашым. Аха, тез сен отыра тұр. Біз қазір клиенттер келгеннен кейін не істейміз? Үйге қайтамыз. Аха, сіз не аласыз? А, мен осы көпшікті аламын. И осы гүлді алайыншы. Аха, ақшасын төлеп кетіңіз. Аха, ақшасын төледім, мен, сау болыңыз. Аха, сау болыңыз. Болды, қызым, жүр, үйге барамыз. Ес, алақай, үйге барамыз. Кеттік, үйге кетейік. Уф, әйтеуір де үйге келдік қой. О, анашым, тамақ ішейікші енді. Иә, иә, ішеміз. Осы сокты ішеміз, иә. Енді нан жейміз. О, нан. Е, қарбыз жейсің, иә? Рахмет, анашым, сіздің тамағыңыз өте дәмді. Свет жағып қояйық. Анашым, мен сізге бірдеңе айтсам болады ма? Иә, қызым, айта ғой. Мен сіздің тамағыңызды қатты жақсы көремін. Сіз тәп-тәтті қылып пісіресіз ғой тамақты. Иә, менің тамағым өте дәмді ғой. Саған ұнады ма? Иә, қатты ұнады маған. Ендеше тамағымызды ішіп алайық та ұйықтаймыз, иә? Ертең ақша да алуға барамыз, сосын саған киім алып беремін. Үй аламыз. Алақай, үй аламыз. Алақай. Алақай, үй. Үй алатын болдық. Алақай. Алақай. Қызым, мен сені әрдайым қуантып жүремін ғой. Рахмет, анашым. Ендеше тамағымызды жеп алайық. Тәп-тәтті екен. Ендеше төсегімізді салайық. Киініп алайық. Сосын ұйықтаймыз. Тамақты сүйектердің барлығын жағайыншы. Уф, мынаны жеп қояйын. Ай, жұмысқа бару керек. Бүгін ақшаны аламыз ғой. Қызым, тұр, тұр, тез жұмыс ақшамызды алайық, қалаға барамыз. Е, салақай, үй алатын болдық қой. Кел, анашым, ал. Кетеміз, жүр, кеттік. Е, анашым, тез кетейік. О, қызым, болды, келдік. Енді осыдан ақша алатын боламыз. Міне, сіздерге ақша, осындай ақша беріледі. Анашым, бұл ақша көп қой, үй жетеді ма? Иә, оған көп үй жетеді ғой, қызым. Рахмет, анашым, бізде көп ақша болды. Ендеше кеттік, үйге барамыз. Саламатсыз ба, осы үй сатамыз деген едіңіздер ғой? Иә, иә, сатамыз, ол 1 миллион теңге. Аха, менде неше миллион? 6 миллион бар екен, осыны 1 миллион берейін сізге. Аха, рахмет, ендеше тұра беріңіз, тұра берулеріңізге болады. Қызым, осы үйде тұратын боламыз. Анашым, өте әдемі екен. Иә, енді осы үйде тұрамыз. Burada тамақтар бар, отыратын жерлері бар, барлық жерлер бар ғой. Иә, анашым, мына жақта иттер бар екен еще. Иә.